армысыздар құрметті біздің көрермендеріміз, қадірлі замандастарымыз, сіздерге арнап тағы да қысқа ғана эфирге шығып отырған жайымыз бар. Сауалдарыңызға жауап беруді бастаймыз. Байрекеге түскен сұрақтардан бастай берейін. Жол жөнекей істерінде сауалдарыңызға назар аударамыз. Қош келдіңіздер, Гүлнұр, біздің тұрақты оқырмандарымыз. Ақсәуле, қош келдіңіз. Сонымен мынадай сауал бар екен. Саламатсыз ба, Айнұр Әбдірәсілқызы? Мен сіздің парақшаңызға тіркеліп, неттен барғым келіп жүргеніне біраз болды. Сізге жолдасымды апарғым келеді. Ол жасы 35-те, 3 жылдан бері панкреатит диагнозымен ауырады. Сізге апарып қаратсам қалай болады? Біз Ақтөбе қаласында тұрамыз, дейді. Бұл оқырманымызға айтарымыз, негізі панкреатит таза медициналық диагноз, медициналық ауру. Әрине, басталу себептер әртүрлі болады. Негізі панкреатиттің жарты бөлігі стресстен, көп шаршаудан, уақытылы ұйықтамаудан, көп қиналыстардан болып келеді әдетте. Жарты бөлігі әрине асқазан ішек жолдары арқылы келген науқастар. Көп жағдайда асқазанның қышқылдығы жоғары болса, асқазанда гастрит болса, біраз уақыттан соң өтке әсер етеді, одан соң панкреатиттің пайда болуына әсер етеді, яғни ұйқы безіне әсер етеді. Жалпы асқазан ішек жолдары барлығы бір-бірімен байланысты ғой. Сондықтан бұл орайда бірінші кезекте дәрігер не айтты, сол емдердің барлығын толығымен қабылдаған жөн. Панкреатит әдетте медициналық емдермен жақсы болып тұрады. Түбегейлі жазылуы қиындау болады. Егер ертерек жастау кезінде, сіздер енді жастар санатына жатасыздар ғой әлі де, сіздердің кезеңдеріңізде панкреатиттен толық емделу мүмкін. Дәрігердің бүкіл көрсетілімдерін қабылдаған жөн. Одан кейін жалпы асқыну процесін басқаннан кейін басқа да қосымша тиісті амалдардың барлығын қарастыру керек. Біріншіден ұйқы мен тамақ режимін реттеу керек. Диетаны үнемі ұстауға тура керек. Диета дегенде бір өте ауыр диетаға отыру шарт емес. Майлы мен тәттіні шектеу керек баяғы. Ащыны, майлыны, тәттіні шектеу керек. Мүлде пайдаланбай қой дегенде нәрсе жоқ. Тек қана шегімен ұстап отырсаңыз болғаны. Дәрігер тағайындаған кейбір препараттарды қабылдауға тура келеді. Панкреатин сияқты препараттарды міндетті түрде қабылдау керек. Жалпы сол айтылған нәрсені сақтап жүрсе, асқыну процесін басып, ары қарай денсаулықты дұрыс ұстап жүруге мүмкіндік беретін нәрсенің барлығын жасаса, панкреатит қатерлі түрлерге жатпайды. Қатерлі, егер киста өсінді болмаған жағдайда, қатерлі ауру түрлеріне жатпайды. Оны белгілі дәрежеде еңсеруге болады. Ал енді мұның арғы жағында баяғы өзіміз айта беретін, сырттан қандай да бір зиянкес болды ма, қандай да бір дуаның әсері болды ма деп ойласаңыз, соның ішінде ішкізілген дуадан әсер болып қалды ма деп ойласаңыз, оның да емі оңай ғана. Ол дем салдыру деген нәрсе. Ол үшін енді егер арнайы біздің орталыққа келіп жатсаңыз, әрине біздің орталықта осы еліміздегі өзіміздің шәкірттеріміздің арасындағы ең мықты деген мамандар қызмет етеді. Оларға қаратып, оларға дем салдыруыңызға болады. Жолдасыңыз ер адам екен, біздің орталығымызда ер адам жұмыс істейтін айтқанбыз, медресе бітірген, осы салада өте білікті білімі бар адамның жұмыс істейтін айтқанбыз. Қаласаңыз, ниеттенсеңіз келіп қарауыңызға болады, бірақ міндетті түрде алдын ала жазылу керек. Алдын ала жазылатын админнің номері профильде де тұр. Және осы бейне жазбаңда соңына қоямыз. Қысқасы, сізге бірінші кезекте дәрігердің бүкіл қаралымларына тексерулерінен өтіп, айтқандарын қабылдау керек болады. Ары қарай, қызық бір сұрақ бар екен, сұрақ сияқты нәрсе. Айтып өте салайын, сәлеметсіз бе, Айнұр Әбдірәсілқызы, профильде көрсетілген номерде басқа адамның фотосы тұр ғой, номер қате жазылған ба, дейді. Ол жерде админнің номері тұрады. Профильде админнің номері тұрады. Жай, әрине басқа адамның, сол админнің суреті тұрады ол жерде. Дуа қайтару туралы білейін деген едім деп сұраған екен. Ондай мәселенің барлығын сол админнен енді сұрай берулеріңізге болады. Біздің орталыққа келе алатын мүмкіндігі бар адамдардың әрине келгені жөн. Орталығымыздағы, өзіміздің қарамағымыздағы, өзіміз үнемі қадағалап отыратын мамандардан ем алып жатсаңыздар, әрине құба-құп. Әйел адамдарға бөлек қарайтын мамандар бар. Бөлек дем салатын әйел адам бар. Барлық адамдардың ер адамға баруы шарт емес және қажет те емес. Негізінен алғанда бір өте қатерлі дерт болмаса, жасы үлкен апалар болмаса, әйел адамдардың барлығын біз сол өзіміздің әйел емшілерге жібереміз. Ер адамдар ғана ер емшілерге барады. Және жасы ұлғайған апаларымыз ғана ер емшілерге жіберіледі әдетте. Ал енді емшілердің ішінде жоғарыда айтқандай, еліміздегі ең таңдаулы деген адамдар қазір біздің орталығымызда отыр. Ары қарайғы осы жолғы сауалдардың барлығы да дем салдырудың айналасында екен. Сол баяғы өзімізге кезекке жазылу жөнінде, оның барлығы мен айтқанмын, бізге кезекке жазылуға биылғы жылға уақыт жоқ, сондықтан орталыққа келіп сан қырлы түрлі-түрлі ем-домдарыңызды қабылдай берулеріңізге болады деген біз. Жақсы бір пікір бар екен.
сәл ұзақтау, бірақ оқып берген қызықты болады деп ойлаймын баршаңызға. Қайырлы түн болсын ұстаз. Мен сіздің менің махаббатнамам кітабыңызды жаңа ғана оқып болып, тахаджуд намазын оқып, енді телефонды қолыма ала салып парақшаңызды аштым дейді. Кітабыңызды жылап отырып оқып, неше түрлі көңіл күйлерді бастан кешіріп, сондай бір көкірегім қарс айырыла тебіреніспен оқып шықтым. Біз мұндай адал шынайы махаббат қаһармандарын бала кезде кітаптардан оқып, сол махаббатты армандап өскендерміз. Сіздің кітабыңызды оқып, сізбен сырласып, бірнеше қағаз беттерін толтырып тастаған едім. Онсыз да қағазға жазып тастадым. Ішіме сырласқым келіп, ішіме сыймай кетті. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін. Сіз қазақ әйелдеріне керексіз. Мен сізді сағындым. Аман есен болыңыз. Ұстаз, кешіріңіз, мен жазғандарым толық кетпей, бас аяғы жоқ әңгіме болып тұр. Негізінен бас аяғы бар, жап жақсы. Кітап керемет. Қаһарман тек адамдар арасындағы махаббаттың ғана емес, Аллаға деген махаббаттың жан тазалығының символы. Бұл кітапты оқыған кез келген адамға рухани азық болары анық деп аяқтаған екен шәкіртіміз әрі оқырманымыз. Бұл біздің менің махаббатнамам деген кітабым туралы. Менің махаббатнамам енді бұл көбіне көп адами махаббат туралы, кәдімгі шынайы өмірде кездесетін, бірақ рет берілетін деген сияқты үлкен әріппен жазылатын бір ерекше махаббат туралы. Менің басыма бұйырған үш бақыт бар деп басталады кітап. Дүниеде жоқ ұлтқа перзент болдым, дүниеде жоқ пайғамбарға үмбет болдым, дүниеде жоқ жанға ғашық болдым деп. Бұл солардың үшіншісі туралы жыр. Мен оны көргелі ширек ғасыр бойы жазылып келе жатқан махаббат дастаны деп келеді. Менің махаббатнамам ол сондай кәдімгі пендеуи махаббат жырлары. Бірақ сол қарапайым ғана пендеге деген, адамға деген махаббат, Аллаға деген махаббатқа ұласып, өмірге талай-талай туындыларды, бәлкім талай-талай ерлік істерді әкелген болатын. Жақсы, енді бұл біздің лирикалық шегінісіміз деп қабылдаңыздар. Енді сіздерге қарай ойысай, тура осы жерде тұрған сұрақтан бастай берейін. Қандай кітап, қай жерден алуға болады, бағасы қызығып кеттім дейді. Біздің кітаптардың барлығы, осы сіздер біздің кітаптарды сұрағанда дереу ала қоятындай болып сұрайсыз, сондықтан бізге сіздерді ала қояды деген оймен шығарып тастадық қой. Мынау кітап менің телефонымның арғы жағында тұр екен, соны алып беріп көрсетейін деп жатырмын сіздерге. Бұл кітаптардың барлығы шыққан. Менің 25 кітабымның ішінде қазір 4-еуі толыққанды көп тиражбен басылып шығып, таралыммен сатылымда тұр. Біздің курсқа келгендердің бәрі қызығын көріп жүр, біздің орталыққа келгендердің бәрі алып жүр. Соның ішінде сізді қызықтырған кітап мынау. Менің махаббатнамам деп аталады. Менің махаббатнамам бұл жаңағы айтылғандай өзіміздің өмір бойы ғашық болған кейіпкерімізге арналған күнделіктер мен өлеңдер топтамасы. Жан сырлары арасында Аллаға деген махаббатта бәрі осының ішінде жатыр. Хикмет ғұмыр, таза Аллаға деген махаббаттың символы болған мен Хикмет ғұмыр кітабында қазір өзімізде орталықта сатылымда дін, әйел және руханият, сонымен қоса дін және дәстүр тағылымы деген кітаптардың барлығы осы орталықта сатылымда тұр. Сол баяғы админ номер арқылы хабарласып тапсырыс беруге болады. Жалпы бізде әдеттегідей мінекей, қанша уақыт өтті осы кітаптар туралы әңгіме айтпағалы, жарнамаларды мүлде ұмыт кетеміз. Негізі барлығы да біздің орталықта тұр. Қош келдіңіздер дейміз жаңадан қосылған оқырмандарға. Баршаңызға қош келдіңіздер дейміз. Енді мен жоғарыға қарай жылжып сауалдарыңызға назар аударайын. Тағы да сол кітап туралы сұрақ бар екен жаңағыдай. 2-3 сұрақ. 4 сұрақ мінекей, бәріңізге де бір жауап сол, админның номер арқылы хабарласып, алдыруларыңызға болады. Почта арқылы салып жіберуімізге мүмкіндік бар. Аптасына бір рет біз жолдап тұрамыз, сол кезеңде жіберуімізге болады. Мекенжай қандай дейсіз ба? Нұрсұлтан қаласы, Майлин көшесі, 23 үй, барлық уақытта бейне жазбаның соңында мекенжай беріледі. Қазір мынау сұрақтың сәл мынадай болып тұр да, біздің оқырманымызбен өте аттас кісі екен сұрақ қойып отырған, бірақ жаңадан келген оқырманымыз екен көріп тұрмын. Баламды емшіге де апардым, сарысы толық емделмегеннен дейді, содан балаңыз түнде мазасызданады дейді, солай ма қалай ойлайсыз дейді. Жоқ, бұл сұрақ толық емес ті, бұл сұрақ толық емес, тек сол бірақ нәрседен мазасызданып қоймайды. Баланы мазасыздандыратын мәселе өте көп. Біріншіден баланың жасын айтпай отырсыз, сарысы толық емделмеген дегенге қарағанда ол әлі кішкентай, нәресте болса керек, жас нәресте, бір жасқа дейінгі әдетте, бір екі жасқа дейінгі балаларда ғана кездеседі ғой бұл. Туған кездегі сарысынан арылмай қалу, терінің сары түсінен арылмай қалу дегендей. Тек содан ғана деп айтуға болмайды. Баланы мазалайтын нәрсе өте көп. Баланы біз білмейтін, мысалға кейде соңғы кездер көп кездесетін мынадай қарапайым ғана нәрселер бар.
біз оны әдетте аңғармаймыз да. Бала дүниеге, бала толып жатқан кезде, шақалақ жылаған кезде, басқаған кезде, сол қағанақтан кішкене болса да, қандай да бір, оны қалай деп айтады, баланың жолдасы деп айтады ғой, содан қандай да бір тамшы болса да жұтатын болса, бала деген ол дүниеге жаңа келіп жатқан ағза, оған барлық нәрсе жат, ана сүтінен басқаның барлығы оған ауыр ғой, сондықтан соның өзі едәуір уақыт баланы қатты мазасыздандырады екен, тіпті бір ай екі айға дейін тұрып қалатын көрінеді. Оны пульмонологтар ғана әдетте айқындайды, кішкене ғана жұтылып қалғанның өзінде сол нәрседен мазасыздандырады. Одан соң бір жасқа дейінгі баланы өте көп іш шаншулары мазасыздандырады, оны жақсы білесіздер. Анасы сәл ғана бір артық нәрсе ішіп жеп қойса да, тіпті анасына жел қармасып қалса да, дереу сол нәрсенің барлық балаға әсер етеді. Одан басқа бала мына басқа, ол мүлде басқа, үш қараңғылықтың ортасынан шыққан ағза ғой. Үш қараңғылықтың ортасынан шыққан ағзаға мынау жарық дүниеге икемделе қою оңай емес. Алла тағала икемделік қуатын, күшін берген, бірақ әркімнің сезімталдығы әртүрлі. Жас балалардың ішінде де ұзақ уақыт бейімделетіндері болады. Содан кейін балалардың да әрқайсысын жетілуі, сезімталдығы әртүрлі. Кейбір балалар үш ай дегенде қолын әлең аузына апарып жатса, кейбір балалар перзентханадан шықпай тұрып, үш күнге толмай тұрып, саусағын сорып жататындай жағдайға жетеді. Кей балалар бір көзін ашпай қояды, жалғыз көзі дәу сияқты. Ал кейбір балалар бір аптаның ішінде түстерді танып, көз тоқтатып қарайтын болады. Үш ақ аптаның ішінде аунап кететін балалар болады. Негізі бала үш айдан кейін ғана аунауды біле бастайды ғой. Сондықтан жетілу деген әртүрлі. Үш аптасында үйіл деген сәбиді көрдім өз басым. Үш аптасында толыққанды үйіл деп, адамның эмоциясын танып, жауап беріп жататын да балалар болады. Сезімталдық әртүрлі. Сезімталдық неғұрлым мықтырақ болған сайын, бала әр нәрсеге алаңдай береді, әр нәрседен мазасыздана береді. Сондықтан бірақ нәрсені де ешқандай уайымдамаңыз ол нәрсені, бірақ сол баяғы дем салдыру деген нәрсенің ешқандай артықтығы жоқ. Мүмкін сол адам өзі де емдеген шығар, емдеген болса, дем салған болса, одан әжептәуір жақсарып қалса керек, өйткені кішкентай балаға да бұл нәрселер Құран аяттарымен дем салу өте жақсы әсер етеді. Өткен жолда бір мысалымызды айттық қой, түннің жарымында біз бір оқырманымыздың, әрі өзі жақсы әріптестеріміздің бірінің хабарласқанын, баласы мазасыздан жатып дем салдырын жолдарын түсіндіріп берді, не істеу керектігін жасады, бала бірден ұйықтап кетті. Сол секілді дүние, баланы мазасыздандыратын нәрсе өте көп, тек содан ғана емес. Барлығында да бірінші кезде дәрігерге апару керек, дәрігердің айтқанын істеу керек. Мүмкін ол кей кезде жай ғана баланың тілінде жаңағы ақ өңез молочница деп аталатын нәрсе, соның өзінің пайда болуы да, кейбір балалар соның өзінен мазасызданады. Сезімталдық әртүрлі. Дәрігер бір қарап өтсін, дәрігер өзінің тағайындауын жасасын, бәрі дұрыс, уайымдамаңыз десе, деміңізді салдырып, ары қарай тиісті баптауларын жасай беруіңізге болады. Сондай дүние, ары қарай жүрек. Көп рахмет, Алла разы болсын. Гүлбану апай, Гүлбану апайымыз көп-көп рахмет, мінекей. Өткен жолда айтқанбыз, біздің 80 жастағы ардагер апамыз, біздің орталықтан қанша уақыт ем алып жүрген апамыз, алғысын жазып отыр, көп рахмет. Қош келдіңіздер. О, жаным-ау, Ибраева, бір шабыттан кеттіңіз-ау деме, ауру астан, дау қарындастан, ас тұрған жерде дерт тұрмайды дегенше, ас адамның арқауы осыған не айтасыз дейді, бір шабыттан кеттіңіз-ау деме, ай жарайды, шабыттансаңыз, біз де сізге шабыттан бір бұйырғанынша жауап беріп жерек. Былай ғой, қазақта мағынасы бір-біріне қарама-қарсы көрінетін сияқты мақалдар бар, әр қайсысы белгілі бір дәрежеде шындық. Мысалға, адам аласы ішінде деп айтады, бірақ түсі үйгіден түңілме дейді. Сен түсі үйгіде болған мәз болып жүрген кезінде оның аласы ішінде болуы мүмкін да, ол жағы да бар. Бұның барлық сақтандыру шарасында туған дүние ғой. Міне, өзіңіз де дұрыс айтып отырсыз, ауру астан, дау қарындастан дейді, ас тұрған жерде дерт тұрмайды дейді деген шағынан. Әр қайсысы өзінің ситуациясына жарамды. Өз ситуациясына жарамды. Пайғамбар, мысалға жаңағы түсі үйгіден түңілме дегенге келейікші, пайғамбарымыз айтады, жақсылықты түсі жылы, түсі игі адамнан күтіңдер деді, жүзі жылы адамнан күтіңдер деді. Өңі тастай суық, өзінің жүрегінің суықтығы түрінен де байқалып тұруы мүмкін адамдардан, енді күте қою қиын енді. Әрине ол адамдардан да жақсылық шығады, ол жақсылық деген тек қана жүректің ісі емес, жақсылық кейде ақылдан да туындайды. Ал енді көп жағдайда адам жүрегі арқылы жақсылыққа бейім болады ғой. Ал жүрегі жылы адамның міндетті түрде жүзі де нұрлы болады, жүзі де жылы болады, жүзіне жүректегі бар нәрсе жүзіне шығады әдетте адамның. Бұл жерде сол айтылған, түсі игіден түңілме дейді. Жүзі жылы адамнан күт деді. Содан кейін қазақ мысалға күлімсіреп қарады, өте жақсы нәрсе санайды. Күлімдеп қараған мысалға қыз баланың да
бір әдептерінің қатарында, келіннің әдебінің қатарында, үй иесі әйелдің әдебінің қатарында қонақты күлімдеп қарсы алу, жылы жүзбен қарсы алу деген нәрсе бар. Қонақ тамағыңа қарамайды, қабағыңа қарайды деп сол үшін айтады. Жүзі жылы деген өзі періштелерге, жүздің жылы болу періштелерге де жағатын амал. Сондықтан түсі игіден түңілме деген нәрсе, оның арғы жағында осындай осындай адамның жан қуаты, жанның сапасы, жанның қасиеті, қабілеті жатады дегеннен шыққан дүние ғой. Ал бірақ өкінішке орай адамдардың арасында жүзі жылы болып көрінгенмен абай айтатын бойы бұлғаң сөзі жылмаң деген сияқты адамдар да бар. Түлкідей бұлаңдап алып жүзі жылы болып осы ешқандай жамандық күтпейсің, ал бірақ бүкіл сырын ішіне бүккен небір айлалы адамдар да болады. Ішінара сондайлардан сақ болу үшін адам аласы ішінде дегенді де келтіреді қазақ. Бұның бәрі өмір тәжірибесінен ғана аңғарылады. Кімнің жүзі жылы бірақ жүрегі суық, немесе кімнің жүрегі суық болса да кімнің жүзі суық болса да жүрегінде жақсылық бар, жан дүниесінде жақсылық бар, немесе жаңағы аласы ішінде жүрген қандай адам, бұның бәрін өкінішке орай біз тек өмір тәжірибесінде танимыз. Ақылды біреудің қателігінен сабақ алады, ақымақ өз қателігінен сабақ алады дейді. Өз қателігінен. Өкінішке орай біз көп жағдайда өзіміз қателесіп барып сабақ алып отырамыз. Және екінші жағынан біз адамдар туралы жаман ойлағымыз келмейді. Адамдарды жақсы деп санап, жақсы деп танимыз, жақсы деп қабылдаймыз, жақсы күйінде қалғанын қалаймыз. Және өзіміздің бойымызда жоқ нәрсе біреуде бар деп ойламаймыз. Тілімен, сөзімен басқа нәрсені айтып тұр, жан дүниесі мүлде басқа деп ойламаймыз әдетте. Сондықтан кейде иә адамдардан зардап шегіп қаламыз. Біз кейде сенгендігіміз үшін алданып қалатынымыз бар, кейде жаңағы айтқандай жақсы ойда болғанымыз үшін. Бірақ өмірдің өзі сол, өмірдің өзі бірегей жеңістен тұрмайды. Осылай осылай жүріп адам барлық ситуацияға бейімделу керектігін үйрене бастайды. Көп көресің әртүрлі адамдардың бар екенін. Өкінішке орай қазіргі кезеңде жамандыққа көбірек жағдай жасалған кезең ғой. Сондықтан соны бір мәре көретін, соны жеңіс көретін, жеміс көретін адамдар да көбейіп жатыр. Оларға да куә болып, солармен бейбіт қатар өмір сүруге үйреніп жатырмыз баршамыз. Ал ауру астан, дау қарындастан дегенге келейік. Ауру астан деген бөлігіне қарайық, өткен осы туралы ғой әңгіме. Ауру астан дегенде, мәселен, біріншісі, екіншісі, ас тұрған жерде дерт тұрмайды. Рас. Біріншіден осы төменгісінде тоқталайықшы, ас тұрған жерде дерт тұрмайды. Неге? Өйткені тамақ деген нәрсе ас адамның арқауы екені рас. Егер науқастанған адам азды көпті ас ішіп жатса, ол адамның беті бері қарайды. Мысалы, қатты науқастанған кезде адам ас ішуден тыйылып қалады. Ас ішуден тыйылғаннан соң ол адамның күші де кете береді. Оның әрине науқастанған кезде ағзада барлық нәрсені кері тебетін реакциялар пайда болады да, ол асты қабылдай да алмайтын болып қалады. Біршама уақыт өтіп, кішкене дерттің беті қайтқан кезде адам ас іше бастайды. Сол кезде қазақ қуанады, ас тұрған жерде дерт тұрмайды деп. Одан кейін ұзақ уақыт адам тамақ ішпей, бейжай қарап ол нәрсеге, ауру болмаса да, тамақтануға дұрыс мән берместен жүре берсе, ол нәрсе адамдың дертті қылады, аурулы қылады. Асқазаннан көптеген аурулар болады. Сондықтан ас тұрған дертте тұрған жерде дерт тұрмайды. Ас іше жүр, асты уақытылы іш деп айтады. Бірақ оны қалай ішу керектігін де айтады. Қазақ та бүкіл барлық халықтар да жалпы әлемдік медицинада оны айтқан. Мәселен, таңертеңгі ас қазақ қалай сөйледі? Таңғы асты тастама, кешкі асты бақпа деп айтады. Таңғы асты тастама. Таңертең міндетті түрде тамақтан деген сөз. Міндетті түрде тамақтанып шық. Енді кейбір халықтарда түскі ас туралы да айтады, кешкі ас туралы да айтады. Кешкі асты бақпа деп, кешке тамақтансаң да тамақтанбасаң да болады, жеңіл тамақтансаң да болады деген мағынада да қазақтың ол сөзі. Бұны бүкіл ғаламдық медицинада қолдайды. Таңертеңгі ас ең қуатты, ең нәрлі, ең дұрыс ас болу керек. Күнімен ағзаға қажетті нәрсені беру керек. Ал енді кешкі уақытта тым шектен тыс тамақтану, көп тамақтану, тоя тамақтану, ол бірден емес, бірте-бірте жас ұлғайғанда көп деген науқастарға себеп болады. Өте көп науқастар асқазанның түнде демалмауынан, іштегі астың дұрыс қорытылмай қалуынан, асқазанның 12-14 сағат үзіліс жасай алмауынан туындайды. Әдетте 40-тан кейін қатты белгілі бола бастайды. Сондықтан қазақ та ескертіп қойған, таңғы асты тастама, кешкі асты бақпа деді. Ал енді кейбір халықтарда таңғы асты өзің іш,
түскі асты досыңа бер, кешкі асты дұшпаныңа бер. Дұшпанымен бөліс дейтін де сөз бар екен. Яғни кешкі асты мүмкіндігінше аздау, ішуге тырысу деген сияқты нәрсе ғой. Сондай да ұғымдар бар. Сондықтан ас тұрған жерде дерт тұрмай, иә, тамақтану керек. Қара су, қара көрім жерге апарады деп әжеміз үнемі айтып отыратын біздің. Кейде ауылда жұмыс көп болады ғой. Бір жұмыстан бір жұмысқа шапқылап жүргенде, әй, ең болмаса қара су ішіп ал, бір кесе шай ішіп ал, қара су, қара көрім жерге апарады деп отыратын еді әжеміз. Сондықтан тамақтану керек, уақытылмен, мезгілмен тамақтану керек, бірақ артық ішсең ауру астан. Тұрып қалған, егер көңіліне қара келіп қалған бір асты ішсең ауру астан. Сәл ғана бір астан адам тез ұшынды болып қалады. Сәл нәрседен жармасады адамға ауру деген сияқты. Жақпас тамақ болып қалады. Адам қашан сол жақпас тамаққа кезіккенге дейін өзінің асқазанына сол тамақтың жақпайтынын білмеуі де мүмкін. Сондай бір дүние ғой, адам тіпті өзінің ағзасымен өлгенше танысады ғой негізі. Менің үнемі айтатын сөзім бар, 40-тан кейін асқазанмен ақылдасып жұмыс істеу керек дейтін. 40-тан кейін жалпы ағзаның барлық мүшелерімен ақылдасып жұмыс істейсің ғой. Сондай дүние. Сондықтан әр нәрседен өзінің мөлшерін біл деген сөз қой. Артық дозаландыруға болмайды. Ал өзінің мөлшерімен жасасаң, ас тұрған жерде дерт тұрмайды. Мөлшерінен асып кетсең, ауру астан болады. Сол секілді дүние. Дау қарындастан деген екінші жағына аса бір терең тоқталмай-ақ қояйық, өйткені біздің мақсатымыз бас жақ еді ғой. Ал жалпылама алғанда дау қарындастан деген, ол дау деген бөлек жақтан келмейді. Қарындас деген жер бұл жерде ағаның қыз қарындасы туралы айтылып тұрған жоқ, қыз бауыры туралы айтылған жоқ. Қарындас деген бұл жерде жалпы қарындас, қалың жұртыңның деп келетін сөз бар ғой. Бір туған, туысқан деген ұғымда. Қарындас деген сөздің өзінің мағынасы бір арнан шыққан, яғни туысы бір, тегі бір деген ұғымда болғанда басында. Сондан бұл жерде қарындас деп жалпы туысты айтып отыр. Дау алыстан келмейді ғой енді. Күнде ертелгіш араласып жүрген туыстан келеді. Ол қарапайым нәрсе. Болмайтын бір нәрсеге адамдар келіспей қалады, кикілжің болып қалады, кейде қаттырақ кетіп қалады бір-бірімен, кейде жаңағы жақсының өкпесі шай ромал кепкенше деп тез татуласады, кейде жаңағыдай қатты кетіп қалатындай болса, ол біраз уақыт бет жыртысып бет көрсіпеуге дейін алып барады. Сондықтан дау қарындастан дегені сол, қарындас қалың жұрт деп қазақ ол кезде сол бір жеті атадан қосатын ағайынға дейінгінің бәрін бірақ қамтып айтқан ғой. Қазіргідей тар траекториямен сөйлемеген ғой қазақ. Кең жерде жұмыс істеген, кең өлшеммен қараған дегендей. Сондықтан бұлардың бәрі сондай үлкен мағыналы. Әр нәрсе өзінің ситуациясына жарамды, әрбір мақал, әр нәрсе өзінің шегімен ғана қолданылады. Өз шегінде дұрыс саналады. Бір мақалдың соңында бірталай әңгіме айтып тастадық. Мына жақта қарындас деген сөз туралы айтқан екен бір кісі. Қазір. Көп рахмет жазы деген атпен жазып отырған оқырманымыз. Саламатсыз Айнұр сіңілім және барша көңіл қойып тыңдап отырған ханымдар. Кеш жарық, Алла разы болсын. Өзіңнен халқың үшін жасаған әр жақсылығың өзіңе еселеніп қайтсын жаным деді. Алла жар болсын. Көп рахмет. Сізге де Алла разы болсын. Бұл заманда бір жақсы нәрсе жалпы қазіргі ең сирек кездесетін қасиеттің бірі бардың бағасын білу. Бардың бағасын білу, қатар жүрген жандардың қадірін білу, қатар жүрген жандармен мәңгі қатар жүрмейтінді, мәңгі бірге өмір сүрмейтінді түсіну ғой. Біз бәріміз неге екені белгісіз, көп уақыт көрмеген достарымызбен жүздесіп отырсақ та айтатын нәрсеміздің көпшілігін айта алмай қаламыз. Бейне бір сол сәт мәңгіге созылатындай көреміз. Кетіп қалғаннан соң қап ананы айтпаппын ау, мынаны айтпаппын ау деп отырамыз, ә? Ал оның қасында осылай қатар жүрген жандардың қадірін білген жандардан біз де айналдық. Көп рахмет. Саламатсыз ба? Алақаным үнемі қызып терлейді. Арқам ұйығандай отырғызбайды. Бос отырсам шаршаймын деді. Ал сіз бос отырмаңыз. Сіздің суретіңіз енді кім біледі? Сурет көп жағдайда шындық емес қой. Көп жағдайда ер адамдардың суреті тұрады, бірақ әйел адам отырады, кейде балаларының суретін қояды, кейде жолдастарының суретін қояды дегендей. Суретте ер адамның суреті тұр, бірақ жазған әйел адам болуы мүмкін, оны білмей тұрмыз қысқасы. Қалай болғанда да бос отырсам шаршаймын деді. Жалпы қазақ қарт ұйықтаса қунайды, жас ұйықтаса шаршайды деп айтады, иә? Жас үлкен адамға тыныққан жарасады, жас адамға қимылдаған жарасады. Қимыл жалпы бізде өте көп қате түсінік бар ғой. Бұрын сан рет айтқанбыз, біраздан бері қайталамадық, бәлкім оқырмандар ұмытып қалған шығар. Қате түсінік бар, адам көп қимылдаған сайын шаршап қалады деген. Олай емес. Адам қимылдаған сайын энергия өнеді. Генерация деген нәрсе, энергияны өндіру деген нәрсе қимыл үстінде ғана болады. Неге біреулер бір шауып алып жөнеледі, болса ертелігіш тыным таппайды, сонда да ауырмайды. Ал біреулер үйде отырып алып күміскенше күнде ауыр болып отырады. Өйткені генерация жоқ.
қуатты өндіру үшін адам әрекет жасау керек. Сол секілді адам бір жұмысты бастай алмай жүргенде де өте көп дәрменсіздік, әлсіздік, шаршау сезінеді. Ондай кезде бастайын десем күш қуат жоқ, бастайын десем соған ешқандай бір ықыласым болмай жүр, баяғы мотивация болмай жүр, тағы басқа деді. Жоқ, сылтаудың бәрін жинап қою керек та бастау керек. Бастағаннан кейін барып күш қуат процестің үстінде келеді, шабыт процестің үстінде келеді, күш қуат процестің үстінде келеді. Сол секілді жалпы жас адам, шамасы жететін адам, тек жас адам емес, қарап отырмау керек. Жас адам емес дегеніміздің бір мәнісі сол, 40-тан асқан адам 20-дағы адаммен салыстырғанда 2 есе көп қимылдау керек. 60-дағы адам 20-дағы адаммен салыстырғанда 3 есе көп қимылдау керек. Жүріп тұру үшін, жатып қалмау үшін, аяқ қолы бүкіл ағзасы дұрыс жұмыс істеп тұру үшін өте белсенді қимылдау керек болады. Сондықтан жалпы бос отыру деген жасқа да, жасамысқа да, үлкен кісіге де, жас үлкен адамға да, ұлғайған адамға да мүлде қарсы көрсетілімді нәрсе болмайды. Оған тыйым салынған, бос отыруға тыйым салынған. Бос отырса, кім не болса шаршайды. Алақаным үнемі қызып терлейді, арқам ұйығандай отырғызбайды деп бұл жерде мынадай ғой. Барлығын бір нәрсеге ғана апарып соқпай ақ қояйық. Әдетте бұндай нәрселер кейде кей жағдайда артық энергияның, артық қуаттың да салдарынан болады. Ал артық қуат әртүрлі нәрсеге жұмсалатын қуат болуы мүмкін. Ер адам болса, артық қуат көбіне физикалық, кәдімгі дене еңбегіне арналатын қуат болады да, сол нәрсе орнына жұмсалмай қалады. Қаладағы ер азаматтар, мысалы қалада тұратындар, офисте қызмет істейтіндер, тағы басқалар көбіне көп дене қуатын жұмсай алмайды ғой. Интеллект, ой қуатын жұмсайды, көп болса аяқ қуатын жұмсады, әрі бері зыр жүгіріп, ал дене қуаты жұмсалмайды ғой. Ал ер адам дене қуатының жұмсалуына өте мәжбүрлемей қояйық, өте мүдделі, өте қажетсінеді сол нәрсені. Адамның ағзасы қажетсінеді. Ол қуат көп жиналса да осындай нәрселер болуы мүмкін. Шоғырлану жаңағыдай, арқаның ұйығандай болуы дегендей, дене алқаның қызып терлеуі дегендей. Бұл бір нәрсе. Енді екінші нәрсе, қуаттың басқа қуаты да бар. Емшілік қуат, оны бұрыннан айтқанбыз. Емшілік қуат деген бар. Емшілік қуатта кейде осылай көрініс береді. Алқаның қызуынан, арқаның ұйуынан бұрын арқаның да жауырынның екі ортасының қатты қызуынан байқалады. Әсіресе намаз оқып отырған кезде адамның жауырынның екі ортасының көбірек қызуы байқалуы мүмкін. Көбірек құлшылық жасаған кезде көбірек байқалады ғой бұндай нәрсе. Тек намаз емес, құлшылықтың басқа да түрлерінде. Кейде ол емшіліктің де белгісі болады. Жалпылама алғанда артық қуаттың белгісі болып саналады. Сирек жағдайда кейбір науқастардың да түрі бола алады. Кейбір науқастардың қанның ұйығыштығы, мысалға, қанның дұрыс айналмауында себеп болып қалуы мүмкін. Айналмауынан да осы нәрсе болуы мүмкін. Бұндай жағдайда әдетте қан алдырады, хиджама жасатады. Ең дұрыс әрине міндетті түрде анализ тапсыру. Анализде жаңа қанның кеңейтілген биохимиялық талдауын жасағанда ұйығыштығы қалай, қанның қоюлығы қандай, тағы басқа барлығы сол жерден көрінеді. Қан қоюлау болса, дәрігер өзі де қанды сұйылтатын препараттар тағайындайды. Олар көмектеспей жатса, сол баяғы хиджама жасату, сүлік салдыру сияқты нәрселердің барлығы да осындай науқастарға қатысты қолданылады. Басқа да сан түрлі жолдар болуы мүмкін. Жай ғана 2-3 симптомына қарап қана баға беріп қоя салуға болмайды. Міндетті түрде толыққанды тексеруден өткен жөн. Жалпылама айтқанда осылай. Ой, рахмет. Бауыржан, бүгін қой, бұл кісінің уақыты болмайды ғой деп бата беріп жерендедіңіз ба? Қайырлы кеш ұстаз, жағдайыңыз қалай? Адамның жынның шайтанынан болған зияндық кесір кесапаттан Алла сізді жарылқасын, екі дүниенің жақсылығын берсін деп. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Адамның ішіндегі шайтандар да қазір өрлеп тұрған заман, өздеріңіз білесіздер, қарап отырмайды, осы эфирдің үстінде де қарап отырмайды дегендей. Сондықтан әумин. Иншалла біз үшін жасаған дұғаларыңыз қабыл болсын. Пайғамбарымыз айтқандай, күнәсіз ауызбен дұға жасап жатырсыздар ғой. Біреудің аузы біреуге күнәсіз, дұғаларыңыз қабыл болсын. Сондай ізгі жақсы ниетте болғандарыңыз үшін Алла разы болсын сіздерге. Көп рахмет. Сіздің нәпсі туралы сұрағыңызды ұмытқан жоқпын. Бауыржан, мүмкіндік болса, өткен жылы қараша айының 19 мен 28 аралығында Яссауи таңы баспалдақтары деген курсты осы парақшада өткіздік қой. Қазірде ашылып тұр. Сол 19-шы қарашадағы күннен бастасаңыз, сол кезеңнен бастап біз нәпсі туралы көп нәрсе айтқан екенбіз. Сұрақтарға жауап беру барысында сол жерден тауып алуға болады көп нәрсені. Таңғы ас Тәңірден деп отыратын үлкендер дейді, солай айтатын. Таңғы нәсіп Тәңірден деп те айтады. Нәсіп дегенді ас деп те келтіреді.
көп рахмет. Мына жерде бір апайымыз жазған екен: қызым, мен түс көп көрем, басым сол жақ құлағым шулап тұрам, доғдырға көп қаралдым, еш болмайды, не жазсам болады, жаным, сенің айтқан сөздерің өте жаныма жағады, алла разы болсын, деп. Көп рахмет сізге де, алла разы болсын, алла жар болсын. Ең бастысы көптеген науқастар өте шығу тегі белгісіз және көп құрамды болып келеді. Шығу тегі белгісіз. Мысалға, бір кісінің осындай құлақ шуылы, қарапайым ғана құлақ шуылы көптеген системаларды, яғни жүйелі емдік дәрілерді қабылдап жүргенде соның біреуінің жақпастығынан басталып қалған. Біреуі сәл күштілік еткен, жақпастық болғанда күштірек әсер еткен, төрт түрлі системаны қатар қабылдаған, соның ішінде екеуі бір-бірімен аса сәйкес келмейтін болып шыққан болу керек. Өте күштілік еткен біреуі сол тамырды ашатын системаның өзінен құлақта шу пайда болып қалған, үнемі емес, бірақ андасында шығып тұрады, деді. Бір адамда, мысалға, құлақтың шуылы қарапайым ғана тұмауратқаннан, вирустық аурулардан пайда болып қалады да, тұмау жоқ кезде де вирустың қозатын кездері болады. Сондай кезеңде де кейде өзінен өзі құлақтың шуылдауы байқалып тұрады ол адамда. Біреулерде тап-таза неврологиялық себептерден, кейбіреулерде қан қысымының жоғары болуынан, тағы басқа түрлі-түрлі салды себептері бар ғой. Бас аурудың өзінің 160 түрлі себебі бар деп айтады. Сол секілді құлақтың шуылдауында сан түрлі себебі болуы мүмкін. Сан түрлі себебі. Ал енді көп нәрсенің қаралдым деп отырсыз, көп нәрсенің емді қабылдап көрген шығарсыз, көптеген емдерді. Олардың барлығы, жалпы дәрігер айтқанын бәрін жасап көрген болсаңыз, олардың барлығында орындағанмен көп нәтиже болмаған болса, сіздің егер ой ниетіңіз дем салдыруға келіп тұрған болса, оған ешқандай ойланудың қажеті жоқ. Ол тіпті ойланбастан, жасы үлкеннің де кішінің де бәрінің жиі-жиі жасап тұруға тиіс нәрсесі. Жасатып тұруға тиіс нәрсе. Алла Тағала пендесіне не нәрсенің ем болатынын, дем болатынын өзі білгендіктен Құранды шипа ретінде түсіріп қойған. Дем салушылар Құрандағы шипа аяттарымен дем салады. Сондықтан міндетті түрде ол нәрседен кезең-кезеңімен өтіп тұру керек. Кезең-кезеңімен. Одан соң, әрине, енді дәрігерлер де айтқан болса керек, қандай кезеңде ол құлақтың шуылы көбейіп қалады, қандай кезеңде бәсеңдеп қалады. Көп әрекет жасаған кезде ме, әлде керісінше тыныш кезеңде ме? Вирус қосып тұрған кезеңдерде ме, жоқ, басқа уақыттарда ма, үнемі ме, түннің, күннің, тәуліктің қай мезгілінде, оған да көп нәрсе байланысты. Кейде жүрек тамыр аурулары құлаққа беріледі. Жүрек тамыр аурулары мүлде ойламаған жерден адамның құлағына беріліп тұрады сол нәрсе. Құлақтың өзінде ешқандай айып болмайды. Сондықтан әлі де болса қаралуды жан-жақты етуге болады, қала берді дем салдыру ол өте қажет. Жалпы жасыл үлкен адамдарға тіпті керек. Өйткені жасыл үлкен адамдар өмір бойы оларда көп нәрсені жинады ғой. Негізінен алғанда біз жасыл үлкен адамдарды ер адамға қарататынымыз сондықтан. Өмір бойы жиіптірген ол адамдардың да бойындағы әртүрлі энергиялар бар, қиналғандары бар, қаншама оларда қиындықтан өтті, қаншама ол заманда сүйегі асыл аналарымыз депрессия не екенін білместен күндіз түні еңбек етіп бүкіл қайғы мұңды еңбекпен жеңді ғой. Бірақ денеде де оның табы қалып қояды. Адамның сырттан болған зиянкестері баяғы жастайынан өткен тіл көз деген нәрсе, тіпті басқа артық дұшпаны жоқ, басқа артық зиянкес болмағанның өзінде осы 2-3 нәрсенің өзі адамға көп рухани тұрғыдан алғанда көп деген зиянды нәрселерді жапсырып қояды. Сондықтан солардың барлығынан арылу үшін кезең-кезеңімен әрбір адам дем салдырып тұрғаны абзал. Түс көрудің де бір жақсы емі деп айтуға болар едік. Өйткені дем салудың барысында адамның тек тәні ғана емделмейді, адамның жаны да емделеді. Жаратушының сөзін естіп тұрғанда адамның жаны да емделеді, адамның рухы да емделеді. Біз білмейтін Құранның аяттарында өте көп сырлар бар. Онымен қоса әрбір сүренің өзінің өкіл, мүәккел періштелері болады. Олар да міндетті түрде өзінің көмегін тигізеді, өзінің періштелерінде назар түседі дегендей. Өте көп қажетті шипалы жақтары бар, сондықтан бұның барлығы қажет. Қала берді, енді сіздің кезеңіңізде, сіздің жасыңызда міндетті түрде көптеген тыныштандыратын дәрілер демек қояйық, тыныштандыратын дәрілік шөптерді көбірек қабылдаған жөн.
адамның белгілі бір кезеңдерде өз бетінше ұйықтай алмайтын кезеңі болады, немесе ұйықтаған ұйқысы мүлде сапасыз болады. Жасы үлкен адамдардың көп жағдайда ұйқысы сапасыз болады, өйткені өмір бойы жиған терген нәрселер адамның қолы ойы босай бастаған кезде көбірек түйсіктен жоғары қарай санаға қарай шығады да тұрады, шығады да тұрады. Сондықтан сол кассетаны қайтадан айналдырған сияқты көп нәрсе қайтадан айналып, әлдеқашан ұмыт болып кеткен нәрсе қайта айналып адамды көп шаршатады. Жасы ұлғайған сайын адамның санасына көп салмақ түседі. Сондықтан тыныштандыратын бір қалыпты дәрілік шөптерді, тыныштандыратын әрі миды қуаттандыратын дәрілік шөптерді қабылдау керек. Айтпақшы, сізге міндетті түрде миды қуаттандыратын препараттар керек. Сол препараттардың өздері де сіздегі мынау науқастардың біразын басуы мүмкін. Миды қуаттандыратын ол Neurobeks болсын, немесе дәрігердің өзінен сұрайсыз, сіздің жасыңызға лайық не нәрсе, сол нәрселерді сіздің қабылдауыңыз қажет, абзал. Жүрекке қатысты болса да кальций, магний, калий барлығын қабылдап жүрсіз деп ойлаймыз. Баяғы Д витамині жас үлкен адамдарға міндетті түрде күн сайын ішуі қажет омега 3 деген витаминдер, оның барлығын да қабылдап жүрсіз деп ойлаймыз. Одан тыс осы айтылған нәрсені де қабылдауға тура келеді. Мидың қуаттануы деген бөлекше дүние. В витаминдерінің жинағы жүректі де миды да қуаттандырады. Көру жүйесін жақсарту керек. Кейде көру жүйесімен қоса құлақта сонымен қатар зақымданып тұрады. Осы айтылғандардың барлығы кешенді түрде қарастырылса, бұйырса, жағдайыңыз едәуір жақсарар деп үміттенеміз. Мына жерде бір сұрақ бар екен, осыған тоқталайын. Курс биыл болмаса қалай диплом алуға болады? Мен жалпы үйде таныс туыстарымды емдеймін бұрыннан. Құранмен, массажбен, сүлікпен, шөппен тағы басқа, бірақ ресми түрде жұмыс жасайын десем, қолымда еш құжат жоқ дейді. Орталыққа келіп мерзімдік курстарды оқып алуыңызға болады. Мерзімдік курстар. Мысалы, мерзімдік курстардың ішінде суджо курсы өз алдына, оған құжат береміз. Хиджама курсы өз алдына. Бұрыннан білетін болсаңыз, тіпті жақсы біліміңізді жетілдіресіз. Сүлік курсы да бар, оған да өз алдына бөлек құжат беріледі. Массаж курстарында осы жерде оқуыңызға өтуіңізге болады. Мерзімдік курстар, яғни жеке массажистің қолында болып өте аласыз осы жерден. Оған да біз сертификат береміз. Ал бірақ жаңағы емшілік курсының сертификаты мен емшілік куәлігі деген куәлікті алу үшін, ол куәлік деген удостоверение деген сөз қой, оны алу үшін ол арнайы менемшімен курсынан толығымен өту керек болады. Ол курсты жоғарыда айтқанымыздай жақында ғана тәмамдадық. Бірақ жоғарыда осы біздің айтып отырған нәрселерімізді, сертификаттарымызды алуда сізге сол салалар бойынша емдік нәрселерді жасауға, мысалға емдік массажын жасауға, сүлікпен емдеуге, хиджама жасауға сізге рұқсат береді. Сол салалар бойынша сертификаттар, олар барлық уақытта жарамды, олардың мерзімі өтпейді. Ал куәлік жаңа айтылғандай, куәліктен де арнайы оқып алуға қажет болады. Көп рахмет Шайда апайымыз. Қайырлы кеш Айнұр ұстаз, Алланың нұры жаусын, Алла разы болсын, бақытты ұзақ ғұмыр берсін, Аллас келе. Көп рахмет. Мінекей біздің сонау Степногорскіден еді біздің Шайда апайымыз, екінші буын емшілердің қатарынан болған шәкіртіміз, қосылып отыр екен эфирімізге. Башанова Шайда апайымыз. Көп рахмет баршаңызға. Жоғарыға қарай келе жатырмын. Ой рахмет Нұржамал ержігіт, жайнай беріңіз Айнұр ханым деп қойып, сол жайнау нәсіп болсын баршаңызға. Сөзіңіз жақсы, миға қонды нәрсе деді. Көп рахмет Алмагүл. Қалайсыз? Аман есен босанып алдық, бір ауыз айтып жібересіз, айт бәрекелді. Айтып жіберейік, дүниеге сәби келейін деп жатқан болса, неге тілекші болмасқа? Алла тағала аяқ қолыңызды жеңілетсін. Толғақта өте ұмытшақ ауру ғой, өте жеңіл өтсін деп тілейік. Өзі өмірде толғақтың азабын қатты көрген жандардың бірімін мен. Сондықтан жеңіл ғана толғақта, жеңіл ғана босануды, аяқ қолы балғадай сап-сау нәрестені тілейміз. Лайым осындағы жұрттың бәрі де сізге тілекші болсын. Әумин. Жоғары қарай жүрек. Арасында осылай көңілді әңгімелерді айтып тұрсаңыздаршы. Ой, рахмет, Лаура. Дара дана ұстазым, кешіңіз қайырлы болсын деп, Лаура Дүйсенбай біздің атыраулық емшіміз. Асламасыз ба, егер бала мазастанса, қандай дұға оқыған дұрыс, айтып жіберсеңіз өтініш дейді. Бұл дұғамен шешілетін нәрсе емес. Ол Құран арқылы дем салумен шешілетін нәрсе. Енді
әрбір мұсылман адам өзі дәретті болып, өзі намазды болып жүрсе, жас нәрестеге өзі дем сала береді. Жас нәрестеге өзіне өзінікі жүрет дем сала береді. Жас нәрестеге өзі дем сала береді. Ал енді дәретім бар екен, намазым бар екен деп, білем ғой Құран сүрелерін деп, үлкен адамдарға дем салса, ол қатты қиналып, ауырлап қалуы мүмкін де, оны ол көтере алмай қалады, одан тазарудың жолдарын білмейді. Сондықтан оны өзі қабілет қасиеті бар, немесе соның білімін, кәсіби білімін алған емшілерін жасаған дұрыс. Ал енді балам деп айтқаныңызға қарағанда жас бала шығар, оған өзіңіз толыққанда дем сала аласыз, ол үшін дәретті болып, кәдімгі Фатиха, Ихлас, Фалақ, Нас сүрелерін оқысаңыз болғаны. Үш реттен әрқайсысын, немесе шаршамасаңыз жеті реттен оқыңыз. Осы кез келген жастағы балаға жаңа туған нәрестеден бастап сала беруге болатын демнің түрі осы. Фатиха, Ихлас, Фалақ, Нас. Осы төрт сүре. Бала үлкейе бастағанда басқа сүрелерді де қосуға болады. Сізде енді сол жағдайда болса керек, осы небәрі төрт сүре, үш реттен немесе жеті реттен оқып дем салсаңыз болғаны. Жерде сәл сұрақтар сәл түсініксіз болып кетіпті, сондықтан жауап бермей ақ қояйын. Бір оқырманымыз екіншісіне жауап беріп отырмас, олай шығар сірә. Сізге бірден дәрігерге қаралу керек. Майра мұнда айтып отырсыз ғой, мен қазіргі кезде үйден шығып елмен араласқанда, өзіммен араласу кезінде мүлде мас адамдай сезініп, теңселіңкі болып кетемін. Жалпы былай ету кеткен дұрыс та, алдымен бәрібір бір қаралған жөн. Өзіңізге сенімді болу үшін міндетті түрде дәрігерге қаралуыңыз керек. Адамның өзіне өзі ие болмау, мына қимыл қозғалысын ауытқу деген нәрселер негізінен әрине неврологиялық аурулар санатына жатады. Ол әркімде әртүрлі болуы мүмкін. Біреу жаңағыдай оңаша жағдайда басқа да жүйкеге салмақ түспеген кезде өзін жақсы сезіну мүмкін. Ал адамдармен араласу ол қалай болғанда да жүйкеге салмақ түсіретін нәрсе. Әркім әр нәрсені көтере алмай қиналады. Көтере алмағанда өмірдің белгілі бір кезеңінде әркімге әр нәрсе қазақшылап айтқанда жақпайтын, ұнамайтын, қолайына келмейтіндей болып қалады. Мүмкін осы бір кезеңде сізге адамдармен араласу жүйкеңізге көбірек салмақ түсіретін жағдайға айналып отырған шығар. Адамның мынау теңгерімділігінің салмағының ауытқуы салмағы болғанда баланстың өзін тең ұстауының ауытқуы деген әртүрлі себептерден болады. Сондықтан міндетті түрде алдымен невропатолог дәрігерге барыңыз. Ол сізге қарапайым ғана жаттығулар жасату арқылы ақ сізде қандай нәрсе болып жатыр соны анықтап бере алады. Сөйтіп өзінің теңестіруші толыққанды өзінің ем түрлерін тағайындайды. Екіншісі, сол айтыла беретін дәрігерден кейінгі нәрсе. Дәрігер болғанда невропатолог сізді бүкіл бас жүйеңізді қоса қарайды ғой. Жүрегіңізде өзгеріс бар ма? Қажет болса, кардиологқа жібереді өзі. Бас жүйеңізді қан тамырлар жүйесін толығымен қарайды. Бұл сол негізінен алғанда қан тамырлар жүйесіне, жүйке жүйесіне қатысты дүние. Соны бір рет дегеннен кейін барып, айта беретін атышулы дем салдыру деген нәрсені жасатасыз. Өзіңізде әрине ол мәселеден хабарыңыз бар шығар. Бірақ сонда да болса, сізге бұндай жағдайда басқалардың көмегі керек. Басқа адамның көмегі керек, жақсылап оқытылып, әрекет жасағаныңыз жөн. Кейде, сирек жағдайда болса да, кейде қатты көз тиюден де адамда осындай жағдайлар пайда болып қалады. Тұрған кезде, тұрып жүре бастағанда, әсіресе көпшілікке араласқанда, аяқтың астындағы жер қозғалып бара жатқан сияқты, бас айналып, жүрек айнып деген сияқты осындай сезімдер кейде болып қалады. Сондықтан қандай да бір зиянкестен деген жағдайда міндетті түрде сол мүмкіндігінше ұзағынан дем салдырыңыз. Баяғы айтылғандай, күніне бір сағаттан кемі үш күн. Саламатсыз ба, туысымыз үлкен қажылықтан келді, ұзақта тұрады, күтіп алыңдар деп шақырды. Баруымыз парыз ба, бармасақ ренжіді деді. Жоқ, парыз емес, бірақ сауапты іс. Енді қажылыққа барып келген адамның қолын алу біріншіден ол туысыңыз болса дегендей, туыстық қарым-қатынасты жаңғырту мақсатында, алыс сапардан келген жолаушының көңілін аулау мақсатында, қажылық сапарынан келіп тұрған адамның қазақ қажылықтан кейін адам қолына алу үшін де барып қайтады, сол мақсатта зәмзәм суынан ауыз деп қайту мақсатында дегендей, жалпы адам ретінде, мұсылман ретінде жақсы ізгі амал
құпталатын амал, салиқалы амал деп айтылатын дүниелерден ғой бұл, жақсы амал. Бірақ енді анық жағдайыңыз болмай жатса, оның парыз бармасаң бітті, парызың қаза болды деп сізде ешкім ондай сөз айта алмайды. Ол жалпы олай емес. Бұл бармаса болмайтын жағдайдан емес. Шама келсе барған жақсы. Барған жақсы. Бір жағынан ренжіт деп жатсаңыз, екінші жақтан өз сауапты іс болып тұрса бұл нәрсе, үшіншіден шамаңыз келіп тұрса, барғаныңыз абзал. Ал егер ол мүмкіндікте жоқ болса, шамаңыз келмей тұрса, сіз қанша талпынсаңыз да болмайды ғой. Ондай кезде жүрегіңізге қосымша жүк түсірмей ақ қойыңыз. Жалпы парыз міндетті емес бұл нәрсе. Парыз емес, міндетті емес. Абзал нәрсе. Салих, яғни салиқалы, ізгі құпталатын амалдардың қатарынан. Қош келдіңіз, Алмагүл. Бәсе, мен білдім ғой сіздің бірінші рет тыңдап отырғаныңызды. Сол үшін сіздің пікіріңізді оқып өттім. Крионның құрамында шошқа панкреатин бар, оны ішуге бола ма деп. Сол крионның өзінен басқа жаңа панкреатин деген препараттың өзі бар ғой. Сол оның құрамы таза мәселен. Халал құрамды баламалар табылады. Іздеу керек тек қана. Панкреатиннің өзінде жоқ делінеді. Панкреатинді ішіп көруге болады. Мына бағанағы сұрақтың жалғасын енді тауып алдық. Жалғасы болғанда бас жағын. Балам төртте деген деп бастаған екен, түнде мазасызданғаны үшін емші ұқалап массаж жасайды. Но ол ақша әсер етеді. Енді ол емшінің ұқалап массаж жасау дегеніңіз тәнге ғана әсер ететін дүние ғой. Емші дегеннің барлығы демсалуды білмейді. Емшілердің басым бөлігі Құран оқып, тіпті дәрет алуды білмейтін емшілерді талайын көрдік. Ғұсыл дегеннің не екенін білмейтін талай емшіні көрдік. Жай ғана массаж жасау ол жеткіліксіз. Иә, әрине массажбен егер ол жауырыны жабысқан болса, немесе оның ішіне жел қармасып суықтаған болса, тағы басқа жағдайларды оның барлығын массаж арқылы жасауға таратуға болады. Аяқ қолының құрысуын, тағы басқа азды көпті баланың салқындап қалуы да бар. Бәрінде солай жасауға болады массаж арқылы. Бірақ дем салу деген мүлде басқа нәрсе ғой. Ол массажмен бір емес. Емшінің жай ұқалауы ол дем салуға жатпайды. Сондықтан бөлекше дем салдырып көріңіз, бірақ дәрігерге тексеруді жалғастыра беріңіз. Дәрігер бір дәрігер ештеңе таппаса, онымен шектелмейік. Өте көп біздің қателіктеріміздің бірі бір дәрігермен шектеліп қалу. Кейде дәрігер кейбір нәрсені аңғармайды. Дәрігер де қарапайым адам, көп нәрсемен, көп деген ақпараттармен отырып кейде байқамай қалады. Кейде науқастың кейбір симптомдарына назар аудармай қалады. Бір ғана симптомға назар аудармай қалса, ол науқастың не екенін анықтай алмай қалуы мүмкін. Сондықтан басқа да дәрігерге қаратып көріңіз. Бала тым кішкентай емес екен ғой, 4 жаста екен. Демек, біраз тағы басқа педиатрға да апарып көріңіз. Одан кейін балалар невропатологына апарып көріңіз. Балалар невропатологына. Жоғарыға қарай жүріп көрейік. Қазір. Сәлеметсіз бе? Аятул Курси, Нас, Фалақ сүрелерін әлбетте дәретпен оқу керек пе? Яғни міндетті түрде дәретпен оқу керек пе деген сұрақ қой, рахмет деді. Мүмкіндігінше дәретпен оқыған абзалды. Ол біріншіден дәретті үнемі дәретпен жүру деген мұсылмандықтың бір мұсылмандыққа парыз болып қойылған бір нәрсе ғой, мұсылман атаулыға. Үнемі дәретпен жүруге тырысу керек. Тым болмаса іш дәрет алып жүруге тырысу керек. Сондықтан сіз қай уақытта оқысаңыз да дәретті болып саналасыз. Ал енді онсыз да былай күндізгі уақытта кетіп бара жатқанда, жолда жүріп бара жатқанда деген жағдайға қатысты айтып отырмын да, мүмкіндігінше дәрет болған абзал. Ал мүмкін толық дәретті бола алмасаңыз, тым болмаса іш дәретті болған абзал. Жолда жүрген жағдайда. Ал енді үйде отырып, балаға дем салғыңыз кеп, өзіңізге дем салғыңыз кеп, суға дем салып шыққыңыз кеп, немесе тағы басқа мақсатта оқиын деп тұрса, міндетті түрде дәрет алу керек. Сіз үйде отырсыз, дәретхана жаныңызда, суыңыз жаныңызда, ешқандай кедергі жоқ қой. Өте бір ауыр жағдайда кедергі болып тұрса, мысалға көшеден су таппай қалдыңыз делік, дәретіңіз бұзылып қалған екен дедік, үйге жеткенше өзіңізді жайсыз сезініп жатырсыз, сондай кезде оқығыңыз кеп жатса егер сүрелерді, ондай жағдайда енді Құдай өшіп кешірсін деп, ең болмаса іш дәретпен жүрген болсаңыз да, әйтеуір амалдайсыз. Ал енді арнайы дем салу үшін отырсыз ба? Міндетті түрде дәретпен болу керек. Ол оның шарты ғой. Тазалық,
мұсылмандықтың өзі бір шарты. Тазалық осы Құранға кірісудің шарты. Жалпы Құранды қолға алып оқитындар бар, жатқа оқитындар бар. Қолға алып оқудың өзі тап-таза болғандар үшін деп Құранда сөйтіп келтіріледі ғой. Таза адамдар ғана ұстай алады. Қосуы бар, дәреті бар адам ұстайды Құранды. Сол секілді оны айтуда да дәреттің болғаны абзал. Дем салу кезінде міндетті. Міндетті түрде дәрет болғаны жөн. Айтпақшы, тренингке қатысты сұрақтарыңызға жауап берейін. Бүгінде бірнеше дайректе сұрақтар келіп үлгерген екен тренингке қатысты. Яғни алдымыздағы тағдырды түзету бағдарламасы тренингіне қатысты. Мен мүлде ұмытып кетіппін ғой, негізі әңгімені содан бастаған жөн еді. Тренинг онлайнға шығарып отырған себебіміз өзіміздің тұрақты, бұрыннан келе жатқан тұрақты, парасатты оқырмандарымыздың жағдайына қарағандықтан. Біз әрине өңірлерге шығамыз деп жоспарладық, бірақ біздің ішкі жұмыстарымыздың бітпейтіні сонша қайта-қайта кейінге қала береді. Бір жыл бойы шығуға мүмкіндігіңіз болмай жүр. Кім біледі, тағы да бір шама уақытқа ұзап кете ме? Ал енді біздің оқырмандарымыз қашанғы күтіп отырады? Тағдырды түзету бағдарламасын қаншама адам күтіп отыр? Осы Астананың өзінде орталығымызға адам сыймай өткізген едік қой сол тренингті кезінде. Сондықтан уақытша онлайнға шығаруға шешім қабылдадық. Бұйырса, ең болмағанда Алматы, Шымкент, Ақтау, Атырау секілді үлкен қалаларда жасауға тырысамыз, барып жасауға. Бірақ оған дейін қанша уақыт өтетінін бір Алла біледі. Сондықтан шығара беруді жөн көрдік. Біз өзіміздің тұрақты оқырмандарымызға көптен бері тренинг ұсынбадық. Көбірек мына емшілік курсын бірнеше буын қатар шығарамыз деп, әрі орталықта ашамыз деп көбірек сонымен әуре болып кеттік. Ал енді саналы өмір тренингін біз оны жақын арада бұйырса осы тамыз айының 26-сы мен 28-інің аралығында жұмадан жексенбіге дейінгі аралықта істейміз ғой әдетте 3 күн қатарынан өткіземіз бұйырса. Тамыз айының соңғы жұмасы мен жексенбісінің аралығында. Ол барлық оқырмандарға арналады. Әсіресе жаңадан келген оқырмандарымыз өтуі міндетті деуге болатын өте қажетті психологиялық мега тренинг. Саналы өмір. Барлық қазіргі шешімін таппай жүрген әрбір тұлғаның бойында бар. Ана жерден мына жерден оқығанмен түбегейлі, жүйелі түрде білім алмай шешімін таппай жүрген мәселедің тетігі сол жерде. Ол жерде баяғы ақыл-ойды реттеу деген нәрсе, сананы реттеу, өмірді реттеу, уақытты реттеу, басқару, одан соң арыла алмай жүрген нәрседен арылу, жалқаулықтан арылудың әдістері, кәдімгі ешқандай техника басқа емес, саналы түрде жасайтын әдістер. Ашуды игеру, ашудан арылу, күйзелістен, яғни депрессиядан арылу, стресстен арылу, сабырлыққа бейімделу деген сияқты, есте сақтау қабілетін жақсарту, өзіндік сананы көтеру, өзіндік бағаны арттыру, одан кейін бар тұрмыс құру мәселесін шешу, тұрмыстық діни сауаттылықты арттыру бар, қаржы мәселесі қаржылық сауаттылықты арттыру дегенде барлығы соның ішінде. Кішірейтілген көлемде осы нәрсенің барлығы, энергияны күшейту деген нәрсе, назарды шоғырландыру деген барлығы соның ішінде. Ол біздің кезіндегі атақты психологиялық мега тренингіміз еді. Жаңадан келіп жатқан оқырмандарымыз үшін сол мега тренингті бұйырса біздер қайтадан осы айдың соңында шығарамыз. Бұрын қатысқандарда бұрын бір емес үш қайтара қатысқандар болған, бұған дейін 5 рет қателеспесем немесе 6 рет өткізілді. Осы жолы қайталап шығаруға тырысамыз. Ал енді тағдырды түзету бағдарламасы уақытша ғана шығарылады, 7 күн бойы сақталады, бір күнге сыйғызуға тырысамыз. Негізі басында 3 сағаттық деп бастағанмен ол біздің орталықта 6 сағаттай болған. Әзірге біз 5 сағат деп қойып отырмыз, 6 сағатқа созылуы мүмкін. Бір күндік 6 сағаттық тренинг. Біреу сұраған екен, бір күндік тренингтерден нәтиже күтуге бола ма деп, мен айтар едім. Бірақ ауыз сөзден үлкен нәтиже шығаруға болады. Үлкен нәтиже шығаруға болады. Талай-талай адамдар білем, осы кісінің осы бір ауыз сөзінің арқасында мен осы нәрсені жасап аман қалдым немесе осы нәрсені жасап жетістікке жеттім. Осы бір ауыз сөзді уақытылы тыңдағанның арқасында дұрыс шешім қабылдадым. Өмірімді өзгертті бір ауыз сөз дейтін қаншама жағдайлар бар. Ал ол жерде қаншама ұшан теңіз білім беріледі. Ұшан теңіз тәжірибе, ұшан теңіз түзетуге тиісті нәрселер бар. Барлығы соның ішінде не нәрседен арылу керек, не нәрсені тастау керек, қандай қате түсініктерден арылу керек. Өз жолыңды өзің қалай ашасың қысқасы. Алдымен миды ретке келтіріп алып, жолыңды қалай ашасың. Барлығы да не нәрсе сенің қолыңда, сол мәселеді қалай ретке аласың. Бәрінің де бәрін талдау соның ішінде. Байқасаңыздар, өзгеретін тағдыр өз қолында деген ұран сөзді жазып қойдық. Бұл жерде біз тағдырдың өзгеретін бөлігі туралы айтамыз. Тағдырдың өзгермейтін бөлігі болады.
төтелеп келген тағдыр, маңдайға жазылған тағдыр деген сияқты өзгермейтін бөлігі болады. Мәселе ол туралы емес. Ол туралы біз толығымен жақсы түсінік бұрын да бергенбіз, тренингтің барысында да береміз. Біз өзіміздің еншімізге қалған бәлкім 80%, бәлкім 85-90% өзгеретін тағдырымызды игеріп алайық деген мәселемен шұғылданамыз. Сол туралы соны өзгертудің жолдарын сараптап, таразылап, соған қатысты айтамыз бұл тренингте. Соған қатысты талдаулар жасаймыз, соған қатысты кеңестер береміз. Және семинар кеңесі түрінде өте көп сіздер сұрақтарыңызға да сол тренингтің барысында жауап беріледі. Енді аяқ астынан шығаруымызға тура келді. Өте қысқа жазылу мерзімі 4-ақ күн екенін білесіздер. 4-ақ күннің ішінде жазылып үлгерген оқырманмен жұмыс істей береміз. Кейін сатылымға шығарамыз деп айта алмаймыз. Өйткені өте құнды мәліметтер, өте құнды білім. Мен оны бұрында шығарғым келмеген, онлайнға мүлде шығарғым келмеген, тек қана оқырмандарымыздың көңілі үшін, оқырмандарымыздың көңілі үшін ғана шығарайын деп отырмын уақытша. Сондықтан осы 4 күн ішінде жазылып қалуға тырысқандарыңыз жөн. Одан кейін соңғы күні әрине жазылу жүрмей қалады. 4 күн уақыт қойып отырмыз. Біз енді басқа шаруаларымызды реттестіріп болғанымызша, бәрібір осы апта осы қалада болатын болғандықтан, одан кейінгі апталар тіпті тығыз болғандықтан, ең болмаса бір өнім ұсынайық сіздерге. Ең болмаса өткен жолы айтып жатсыздар, сіздің онлайн сабақтарыңызды сағындым деп. Бір қауышайық жалпы оқырмандармен деп жасап отырған дүниеміз бол. Енді рұқсат етсеңіздер, түннің жарымы болды. Мен әлі жұмыста отырып көріп тұрсыздар. Рұқсат етсеңіздер, осымен эфирімізді аяқтайық. Бастан аяқ қатысқан баршаңызға 1001 рахмет. Келесі сауалдарға келесі эфирде жауап береміз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар дейміз. Аман болыңыздар.